Облысымызда жер учаскесін мақсатқа сай пайдаланбаған 218 азаматқа 9 миллион тенге айыппұл салынды. Мамандар қазірдің өзінде аталған соманың 4 миллион тенгесін өндіріп, заң бұзушылықтарды жою туралы нұсқамалар берді. Бұл туралы баспасөз мәжілісінде облыстық жер инспекциясы басқарма басшысының орынбасары Алтынбек Мырзаев мәлімдеді. Басқарма жергілікті атқарушы орган тарапынан заңсыз қабылданған 131 шешімде жою туралы сотқа арыз беріп, оның 69-ы қанағаттандырылған. Жылжымайтын мүлікті жария ету комиссиясының жалған шешімдеріне қатысты 364 гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылған. Оның кадастрлық құны 603 миллион теңгеге жетеді. Басқармамен Арыс қаласы, Сайрам, Ордабасы, Көкбас аудандары аумағындағы орналасқан жер қойнауын пайдаланушылардың 69-ына тексеру жұмыстарын тағайындады. Соның ішінде 24 тұлғаға Қазақстан Республикасы әкімшілік құқықтық бұзушылық кодексінің 339, 136, 138 баптарымен әкімшілік айыппұлдар салынды. Сонымен бірге міндетті түрде 3 ай ішінде орындауға жататын жер заңнамалық бұзушылықты жою туралы нұсқамалар берілді. Айта кетейік, 2016 жылы 1748 жер иелерінің 83 мың гектар жеріне қайта бақылау тексеру жұмыстары жүргізілген. Нәтижесінде 4 азамат көлемі 244 гектар болатын жерден өз еріктерімен бас тартып мемлекетке қайтарды. Ал 5 жер иесінің 73 гектар жерін мемлекетке мәжбүрлеп қайтару үшін сотқа талап арыздар дайындалуда. Осы арыз шағымдар талдау барысында пайызға шаққан кезде заңсыз берілген жерлер 12%, жалған заңсыз шешімдермен берілген жер 9%. Жер учаскелерін қабаттасып түсу накладка 8-7%, мемлекеттік акт ала алмау 5%, сыбайлас жемқорлық туралы 10%, мемлекеттік мекеме қызметкерінің заңсыз әрекеттері 15-1%, жер учаскелерінің шекарасынан өтіп кетуі 7%, жер учаскелерінің нысаналы мақсатына пайдаланбау 12%, пайдаланбай жатқан жер бойынша 4-3%-ді құрап отыр. Енді арыз шағымдарға келсек, есепті мерзімде мамандар 4708 хатты тіркеп, оның 3797-сіне тиісті жауаптар берілген. 660 арыз жер заңнамаларын бұзған учаске иелеріне шара көру туралы. Қазір жер қатынастары бөлімінің қызметкерлері қаралмаған хаттарды түгендеп, тиісті жұмыстар атқаруда. Саттар Есімбеков, Батыр Оразбеков, Ербол Мақашев, оңтүстік ақпарат.